Алаяқтық арсыздың ісі. Қазір шынайы өмірімізге виртуалды әлем қосылғалы адалдың аузын аңқитып, қалтасындағы қаржысын өптеп кететіндер көбейді. Алаяқтыққа тұсау бар ма? Біз бүгін ашыда болса осы тақырыпты қозғаймыз. Алаяқтықтың түрі көп, қулығына құрық бойламай тұрған саласы интернет алаяқтық. Оның өзі түрленіп кеткен. Жалпы алаяқтық дегеніміз бөтен мүлкін жымқыру, сенімге қиянат жасау арқылы, алдау арқылы мүлікке құқықты иемдену. Бұл біздің Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі бойынша алаяқтық қылмыс болып табылады. Ол қылмыстық кодексінің 190-шы бабында көрсетілген. Осы алаяқтық қылмысы, яғни 190-шы бабы 4 бөліктен тұрады. Бұл жерде 3 жылдан 7 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сонымен қатар, егер қылмыстық топ жасаса, аса ірі көлемді жасаса, бұл 4-ші бөлікпенен сараланады. Ол жерде ауыр қылмыс санатына жатады. 5 жылдан 10 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Түрін көрсетпеуді өтінген кейіпкеріміз Айгүлдің үстінен 500 мың теңге несие рәсімделген. Алдымен өзін банк қызметкерімін деп таныстырған. Жедел түрде әрекет ету керек, сіздің үстіңізден несие рәсімделіп жатыр. Оны тоқтату үшін қазір сізге есіміз келеді, соны бізге айтыңыз дейді. Сасқалақтап есі шығып кеткен Айгүл алаяқтардың арбауына оңай түсіп қалған. Бүгін құқық қорғау органдарына келіп арыз шағым жазды. Сізге жаңағы хабарласқан кезде белгісіз номер хабарласты ма? Иә, белгісіз номер хабарласты. Қай жақтың телефоны болды? Біздің Қазақстан номер шықты ма? Қазақстан номер. Сол уақытта сізге қандай ақпарат айтты? Сіздің сенімізге кіру үшін қандай ақпарат айтты? Ол кісілер айтты, қазір сіз өзіңіз тексере алмайсыз, біз тексеріп отырмыз. Базада біз банктің адамдарымыз деп маған айтты. Сізге просто код береді, сіз соны ғана айтсаңыз болды. Сіздің атыңыздан кредит оформтетіледі деп. Қанша көлемде сіздің үстіңізден несие рәсімделген? 500 мың. Біріншіден, бұлар өте күшті психологтар, өте күшті манипуляцияға жақсы баратын адамдар. Екіншіден, олар гипнозды жасауды өте жақсы біледі. Яғни, сізбен сөйлесе отырып, ол сізді қалай түсіру керек осы өзінің айласына, қалай сіз иә деп жауап бересіз. Соның барлығына олар өзінің техникаларын қолдана отырып жұмыс жасайды. Және де сол уақытта, мысалы, сізде стресс ситуациясында, бір қиналыс ситуациясында жүрген болсаңыз, сізге көмектесетіндей болып көрінеді. Яғни адам стресстік жағдайда жүрген кезде, яғни басына қиындық түсіп жүрген кезде, қаржылай қиналып жүргенде, ол адам өте әлсіз болып келеді. Яғни оның психикасы әлсіз болып келеді. Сол уақытта оның психикасының әлсіздігін пайдалана отырып, ол өзіне керекті сұрақтарын қоя отырып, сіздің сенімінізге бірінші кіре отырып, өзінің әрі қарай іс-әрекеттерін жасатады. Мұндай фактілердің жүздегені тіпті мыңдағаны бар. Құқық қорғау органдары сақ болу керек деп қанша дабыл қақса да алаяқтар айласын асырып жатыр. Интернет алаяқтарына менің әріптесім аяулым Жүрсінқызы да тап болған. Ол 2023 жылы Қазақстан журналистер одағына мүшелікке енген еді. Осыны айтып, жаңа кірген журналистердің бірі тыйым салынған есеп шотты қаржыландырған. Ол терроризмге қатысы бар деп зәре ғұтын қашырған. Бірден қорықтым, иә. Журналистер одағы ол беделді ұйым, және терроризм тақырыбы дегеннен кейін бірден денемді үрей басып, шынымен де сондай болды ма екен, енді қазір жасыратын жоқ, заңсыз жұмыс жасайтындар көп қой. Мүмкін біздің атымызды пайдаланып біреу жұмыс жасап жатыр ма деп, енді журналистер ол жаңағы билікпен тікелей жұмыс жасайтын мамандар деп айтсақ болады. Енді алтын көпір деп те айтып жатамыз ғой, түрлі ақпараттар жазамыз күніне. Сондықтан бірден қорықтым, бірақ жаңағы өзімнің ақылым ба, әйтеуір тесте жұмыс жасап осы алаяқтық екенін түсіндім. Кейін анықталғандай мен жалғыз емес екенмін. Басқа өңірлерде де журналистерге осылай ақпарат таратылған, және өзімнің қасында жүрген әріптестеріме де осылай ақпараттар келіпті. Бір қызығы, қоңырау алдымен аяулымның өзіне емес, әкесіне түскен. Одан кейін ғана аяулыммен хабарласқан.
неліктен мен папамды алдыңыз деп едім. Жаңағы ақпаратқа ашып қарасақ, жаңағы базаны осы бірнеше номер шықты. Сіздің папаңыз екенін білмедім, сондықтан сол бірінші тұрған номерге шықтым деп. Сонда бұл жерден жаңғыруға болады. Яғни оларда барлық Қазақстан Республикасының азаматтарының ақпараты бар да. Тек мен ғана емес, журналистер ғана емес, немесе дәрігерлер ғана емес, жалпы Қазақстан Республикасының азаматтары. Мұндай хабарлама біздің облыстың журналистеріне ғана түскен жоқ. Бірнеше облыстағы журналистер де осы мәтіндегі хабарламан алған. Осыдан біраз бұрын Қазақстан журналистер одағының төрағасы Сейтқазы Матаевтың атынан одаққа мүшелікке енген бірнеше журналистке хабарлама келіп түседі. Ол хабарламаның мәтіні шамамен мынандай. Ол орыс тілінде: «Здравствуйте, Айсулу Бакытовна». Да, здравствуйте. Вам удобно говорить? Услай басталады. У нас проверка по каждому члену Союза, и, как оказалось, кто-то из наших членов совершил переводы незаконного характера. Арғарай бұл сообщение орша жалғасад арине. Я ознакомлен с вашим делом и вам доверяю. Когда спрашивали за вас, дал хорошую характеристику. Но все же есть вопросы. Жанеде арғарай сізге қазір КНБ-дан Искакова А хабарласады. Оның қойған бүкіл сауалына жауап берсеңіз екен дейді. Сонда журналист арғарай сұрайды. Түсінбедім, қандай не перевод? Қандай перевод деген кезде сіздің счетыңыздан терроризмге қатысы бар адамдарға ақша аударылыпты деген жауап алады. Әрине, бұл журналистер одағы тарапынан жазылған хабарлама емес, сондықтан Алматы облысы журналистер одағының Алматы облысы бойынша төрағасы мен болғандықтан бүгін міне Алматы облыстық полиция департаментіне арнайы келдік. Қазір осында өзіміздің арыз өтінішімізді қалдырамыз. Және де дәл осындай хабарлама сізге келіп түссе, міндетті түрде заң органдарына жүгінуіңіз сұраймыз. Сәлеметсіздер ме? Сіздерге арыз жазуға келген едім. Есімім Гүлжан Қызайбай, Жетісу арнасының продюсерімін, әрі Қазақстан журналистер одағының Алматы облысы бойынша филиалының төрағасы едім. Бізде журналистерге арнайы бір хабарлама келіпті, қазір мүмкіндік болса, мен сізге соларды көрсетсем. Және сол бойынша сіздерге арыз тастасам деген ойым бар еді. Әрине, отырыңыз. Бұл хабарламада әрі мынандай бір нелер бар. Бұл хабарламаны ешкімге жібермеуіңізді сұраймын. Бұл арамызда қалсын, өйткені бұл өте құпия деген сияқты сөздер бар. Бұл қаншалықты заңды? Бұл қазіргі таңда бізде интернет алаяқтардың бірнеше түрі бар. Ол осы бір түрлерінің біреуісіне жатады. Мына WhatsApp желісі арқылы қазіргі таңда өте көп азаматтарымыз алдануда. WhatsApp желісін жаңағындай вирус кіргізіп, сіздің WhatsApp желісіңіздегі контактілеріңізге қол жеткізіп, сіз кіммен араласасыз, кіммен көбінесе сөйлесесіз, мысалға қандай мекемеде жұмыс істейсіз, соның барлығын алаяқтар біліп алады. Біріншіден. Одан кейін оның ішінде тағы да бір екі түрі бар. Мысалға сіздің атыңыздан, сіздің жақын таныстарыңыздан, достарыңыздан, болмаса отбасы мүшелерінен ақша сұрау мүмкін. WhatsApp-тың тағы да ішінде екінші тәсілі болып табылатын, ол мұны сіздің қазіргі арызданып келіп отырған дерегіңіз бойынша, ол жерде қызметкерлерді көбінесе алдайды. Бұл жерде міндетті түрде сізге кінә тағады. Сіз терроризмға ақша аудардыңыз, терроризм бойынша қандай да бір сізге қатысты бір ақпаратыңыз бар деп сізді үрейлендіреді. Сіз міндетті түрде ешқандай қатысыңыз, ешқандай кінәңіз болмағандықтан сіз ол жаңағы белгісіз тұлғаның алаяқтың айтқаны бойынша айтқанына көнесіз де, соның айтқаны бойынша барлық жаңағы интернет алаяқтың барлық талаптарын орындайсыз, шарттарын орындайсыз. Бұл жерде мен мына азаматтарымызды ескерткім келетіні,
өте сақ болыңыздар, өте абай болыңыздар. Біріншіден ешқашан сенбеңіздер. Белгісіз тұлға егер жазатын болса, ол сіздің жаңағы жұмыстағы әріптесіңіз болып таныстыру мүмкін өзін. Болмаса бір тағда бір туыс таныс болып таныстыру мүмкін сізді. Сіз оған ешқашан сенбеңіз, біріншіден. Екіншіден сіз тексер аласыз ғой. Жаңа тағда басқа бір құрбыңыз бар, досыңыз бар деген сияқты, оған көз жеткізіңіз. Бұл жолы алаяқтардан оңай құтылдық, ал келесі кейіпкеріміз оңбай тұтылған. Қармақ салған өз баласының досының інісі. Күнде үйіне келіп, араласып, дастарханнан дәм татып жүрген Дидар есімді жігіттен отбасының бірде-бір мүшесі күдіктенбейді. Тәте, телефоныңыз бере тұрыңызшы деді. Не қыласың деп едім. Мен бір балаға звондап алайын деді. Өйткені мен интернет тұтып қалды деді. Звондап ал, звондасың, ойымда ештеме жоқ. Сөйтіп ана жерде отырды. Шықылап отырды, отырды, мен 15 минуттан әкеп берді. Сөйтіп, мені қоя салдым үйге. Сөйтіп, бір жеттіңе жаңа займдар келе бастады. Мен, бұнда қандай займ бұл, мұнда алған жоқ мұн, мен олай ақша алмаймын, 172 мұн, тағы, көп 9 займ келіп тұр. Сөйінгі мен түрімді анаға алға айтты, мен неге алдың десем, мен пирамида өткіш бердім, ойын ойнадым. Сен деніңіз бұдың, менің сұртына ұрлағаным не дедім? Мен саған полицияға берем дедім, тәте бермей қоңыш, төлік берем ой дедім. Осылай уәде беріп кеткен Дидар бір жетіден соң қайта келген. Каспиден кредит алып беріңізші, өзім төлеп берем деп. Не болғанын сұрағанында біреудің көлігін соғып алдым, сол сотқа берейін деп жатыр дейді. Каспиден отказ келгенін айтады. Сөйтіп жүріп ұлының, қызының телефонын сұраған. Телефонды сұрады. Баламай бермеймін деді. Жоқ, екеу ұрысып атты төбелесіп. Не болды десем, телефонды мама займ алып сайтын болды, ана мен телефонды ұрып алып алды деді. Алып тұр ұрып. Сөйтіп, оны ойынғы пирамидаға кіргізіп тастаған. Оған да бір күн есемес келіп тұр. Сен де осында қарсың, ойын ойнаймын деп. Сосын мен балам айтты, не қылды десем, осы мен ұрып телефон тартып алды деді. Ойын ойнап тастап деді. Мен балам ондай вообще бармайды ғой. Жұмыс істейді, қара жұмыс істейді. Адал еңбегімен тауып келеді, үйді көмектесіп жағдайымды жасатқан сол балам менің. Аңқау елге арамза молда дейміз бе, әлде бір айналдырғанды шыр айналдырды дейміз бе, әйтеуір сан сылтаумен тізбектелген схема бұл отбасын 1 200 000 теңгеге несиеге кіргізеді. Өзі мүгедек баласын асырап отырған ана зар жылап тергеушілерге келеді. Іс сотқа жіберілген. Қазір таңда сіз айтарым жаңағы жәбірленушілер көбінесе дер кезінде арызданбайды. Сол себепті жаңағы рәсімделген несиелер үстемақысы көбейе отырып, үлкен сомаға айналып, жаңағы көп зиян келтіріп жатыр. Сол себепті жаңағы жеке тұлғаларға, басқа да зардап шеккен тұлғаларға уақытылы арыздануларын сұраймыз. Оның тиімділігі көп, себебі 6 ай мерзімге дейін оның жаңағы несие рәсімделеді ғой, сол счеты бұғатталып тұрады. Ол кезде үстемақысына қосылмайды. Сол уақыт аралығында, енді ол уақытқа жеткізбейміз ғой, негізі тергеу мерзімі 2 ай. Ол уақытқа жеткізбей шұғыл түрде біз сотқа жолдауға тырысамыз. Сондықтан тұрғындар дер кезінде арыздануларыңызды сұраймыз. Ойыншылар, олар балалық қалыпта қалып кеткендер. Оның физикасы өсе береді. Мысалы, биылғы 20-дағы бала келесі жылы 30-ға міндетті түрде толады. Бірақ ол энергетически өспей қалған адам. Түсіндіңіз бе? Балалық қалыпта қалып қалған. Оған признание керек. Ол жаңағы құмар ойынды ойнап, 1 миллионды салып жерсе 5 миллион ұтам деген ол өз ғана ойы. Түсіндіңіз бе? Ол тек қана ой жүзінде. Ол 1 миллион ұтпайды да ешқашан. Баратта ойында мына нәрсе тұрады. 5 миллионды алып келем, бәрінің аузын жабам. Көрдіңіз бе? Көрсетем мен. Өзін мені мақтайды. Ана жеңіл түрменен жаңағы мақтауды тосып жүрген балалар. Сондай болып кетпес үшін баланы бала күнінен мына жауапкершілікке тәрбиелеу керек. Баланы ісімен мақтау керек, ақшамен емес. Көрдіңіз бе? Сен қандай ақша кесең де ісің дұрыс болмаса, мысалы, ата-анаңа қарым-қатынасың дұрыс болмаса, бір туысқаның барып көмегіне жарай алмасаң, например, ол сенің дұрыстығың емес деп үйрететін болса, онда мына алаяқтықта тоқтайды, казиношниктер де тоқтайды, бәрі де тоқтайды. Көрдіңіздер ме? Интернет алаяқтықтың тағы бір кең таралған түрі инвестиция. Үйде отырып жеңіл ақшаға еліктеген ел қолындағы қаржысын
тиынына дейін санап береді екен. Инвестиция деген қазіргі таңда өте күрделі болып тұр, себебі жаңағы хакерлеріміз өтірік сайт ашады. Сол жерде барлығын жаңағы тиімді етіп көрсетеді. Жаңағы мысалға $1 салсаңыз, күніне ол $2 алып кетеді деп, жаңағы міндетті түрде ол Қазақстанның валютасын емес, біздің теңгемізді емес, ол міндетті түрде жаңағы долларда болады. Сол инвестицияға ешқашан сенбеңіздер. Ешқашан ондай тиімді, жаңағы әди интернет алаяқтар өзінің жаңағы ақпаратын өте тиімді қылдырып, сондай қылдырып көрсетеді. Әди қарапайым адам алдан қалу үшін. WhatsApp желісі арқылы көптеген әртүрлі бір сілтемелер. Вот сол сілтемелерге өткен уақытта сіздің жеке деректеріңізге ұялы телефондағы жеке деректеріңізге қол жеткізу мүмкін. Ол сілтеме, егер белгісіз нөмірден келіп түссе, сіздің WhatsApp-ыңызға, WhatsApp мессенджеріңізге, оны ешқашан ашпаңыздар. Оны жақын туысыңыздан да келіп түсіп атса, ол сілтемені ашпас бұрын, сіз бірінші сұраңыз. Бұл не туралы? Жаңағы бұл жерде көмек сұрау мүмкін. Мен мысалы қандай да бір конкурсқа қатсам, осыған өтіп маған бір дауыс беріңіз. Болмаса осындай бір адамға көмек керек болып тұр, осыны ашып қараңыз деген сияқты сол сілтемеге ешқашан өтпеңіздер. Осы түсірілімді түсіріп жүргенде жеңіл ақшаға желіккендер бізге де құрық салмақшы болды. Я являюсь старшим финансовым менеджером инвестиционного проекта при поддержке кассы Делюкс. У меня сомнения, я думаю, мошенники это. Вы можете в интернете поискать. Синам. Я заканчиваю. Можете поискать потом, но давайте с вами для начала обсудим, как устроена данная сфера. Где находится? Астана, улица Динмухамеда Кунаева, 12/2. Такая улица нет. После президентского парка. Сейчас, можете 10 минут подождать, я поеду. Алло. К сожалению, мы не проводим личных встреч с нашими клиентами в зависимости от суммы инвестиций. То есть, если человек будет инвестировать $50,000 и более, то, конечно же, мы проводим личные встречи. Инвестиция сделана. Минимальная сумма, с которой можно прийти, это $100. То есть, был айтхан адресте, кафе турда. С вами встретиться кафе сколько? Нет, жаңа айтхан адресташы. Кейінгі кезде осы алаяқтық дегенді көп естейміз, оның ішінде интернет арқылы алданатындар көп. Неге деп ойлайсыз? Енді қазіргі таңда оның себебі мына интернет тұтынушыларымыз көбейді. Ең бастысы сол себеп болып тұр. Қазір барлықтарыңыз білесіздер, жұмыс іздесек те, жұмысқа тұрсақ та, қандай да бір услуга деп айтамыз ғой, қандай да бір тұтынушы бір зат қажет етсе, оның барлығы қазір интернетте онлайн желісінде қарап тауып алуға болады. Бірақ енді біз алаяқтардың барлығы дерлік хакерлар немесе программистер деп айта алмаймыз ғой. Әрине, олай деп айтуға болмайды. Екіге бөлінеді: киберқылмыс және интернет алаяқтық болып. Киберқылмыс дегеніміз ол жаңағы хакерлердің істейтін қылмыстар болып табылады. Ал интернет алаяқтық дегеніміз ол кәдімгідей адамдардың жаңағы интернет желісі арқылы пайдаланып келесі адамдарды алдау болып табылады. Алаяқтар, алаяқтар дейміз, бірақ соларды ұстаған туралы қандай да бір дерек бар ма? Олар кімдер екен жол? Енді жыл басынан бері статистикаға үңілсек, 51 қылмыстық іс ашылған. Оның ішінде жаңағы жыл басынан бері 3 қылмыстық топ ұсталған. Іле ауданында, Жамбыл ауданында, Еңбекшіқазақ ауданында, Ұйғыр ауданында эпизодтық қылмыс дейміз, серийный мошенник деп айтамыз. Сонда 2 тұлға ұсталған. Жыл басынан бері 4 жедел профилактикалық іс-шара өткізілген. Жаңағы екеуісі республикалық, екеуісі облыстық болып бөлінеді. Соның нәтижесінде 21 қылмыстық іс ашылған қазіргі таңда. Көпшіліктің арасында қылмыскерлердің бәрі түрмеде отырғандар, немесе жаңағы шетелдегілер екен деген бір қауесет бар, ол сол жалпы қаншалықты фактыға сәйкес келеді? Негізі ол рас. Көбінесе мына интернет алаяқтық, мына хакерская атака дейміз, жаңағы кибер қылмыс, оның барлығы мына шетелден көбінесе шабуылдайды. Оны біз қайдан қарап байқаймыз? Мына жәбірленушілеріміздің ақшалары
солардың барлығы мына шетел асып жатады. Жаңағы айтамыз криптовалюта дейміз қазіргі цифрлық ақша, қарапайым тілмен айтқан кезде сол криптовалютаға аударылып шетел асып жатады. Шетел азаматтарына аударылып жатады. Сондықтан көбінесе бұл қылмыс түрі шетел азаматтармен жасалынады. Сондықтан да бұл күрделене түседі ашылу барысы. Енді бұл жаңағы шетелдік шот екенін көріп тұрсыздар, есеп шот екеніне. Енді оны қандай да бір бұғаттауға, санкция беруге сіздердің бір құзырларыңыз бар ма? Әрине, қылмыстық іс тіркелгеннен бастап, жаңағы тергеушінің жеке тапсырмасымен, жаңағы қаулысымен әрбір есеп шот бұғатталады. Одан кейін тергеу соты бар, прокуратураларымыз бар. Солармен жаңа санкцияланады. Бірақ өздеріңізге мәлім, мысалға әрбір адам қазір ақша аударғысы келсе, мысалға мен сізге ақша аударсам, қазір бір минутқа жетпей ақшамыз аударылады. Ол рас қой. Ал енді біздің жәбірленушіміз ол алданған біліп, ол 1-2 сағат жаңағы полиция бөлімшесіне барып арыз жазғанша, ол 1-2 сағаттың ішінде ақша өзіңіз ойлаңыз қалай, қандай жаңағы тез аударылым, тез тарап кетеді. Сондықтан сол ақшаны қайтару мәселесі, сол ақшаны бұғаттау мәселесі, шотты бұғаттау мәселесі өте жаңағы күрделі болып тұр қазіргі таңда. Енді тағы бір сұрақ, былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылы жалпы осындай қылмысқа баратындар көбейді ме? Интернет алаяқтық дерегі алдыңғы жылмен салыстырғанда осы 5 айдың қорытындысымен 42.9%-ға ұлғайған, көбейген. Қазіргі таңда жыл басынан бері 496 қылмыстық іс тіркелген. Өсу байқалады. Кез келген ақпаратты біз сүзгіден өткізіп, өзімізге керек пе жоқ па соны білуіміз керек. Және де ешқандай да жаңағыдай тегін тамақ қақпанда ғана бар дейді. Соған ешқашан сенбеулеріңізге шақырамын біріншіден. Екіншіден, қиналып жүрген болсаңыз, өз күшіңізбен, кез келген нәрсені өз күшіңізбен жасай алатындарыңызға сенімдімін. Жеңіл нәрселерге қызықпаңыздар, құнықпаңыздар деген. Қазір алаяқтықтың жаңа түрі шығыпты. Мобильді байланыс операторлары арқылы ақша өптеу. Ең көп тарап жатқан қазір қандай да бір жаңағы мобильді 3-4 телекоммуникация бар ғой бізде, жаңағы Теле2 бар, Алтел бар, Билайн бар деген сияқты. Сол компаниядан боп хабарласады алаяқ, содан кейін айтады, сіздің симкаңыздың мерзімі өтіп кетті. Сіз бұны создыртасыз ба біздің отделенияға келіп? Жоқ, болмаса біз тоқтатамыз дейді. Әрине, қазіргі адамзаттың барлығы мына телефон, ұялы телефон керек. Сіздің әріптесіңіз бар, мысалға жұмысыңыз бар, балашағаңыз бар, ол сізге міндетті түрде керек. Сондықтан сіз создыртам дейсіз. Сол кезде ол сізге жаңағы тиімді өзінің жолын айтады. Сіз маған SMS кодты айтыңыз, мен сізге жаңағы сим-картаны созып беремін деп айтады. Сөйтіп алдайды. Оған әр адам міндетті түрде оған сеніп қалады. Өйткені сендіретті соған. Сол SMS кодты айтқаннан кейін, одан кейін артынан өзінің жаңа қылмыстық әрекетін жалғастырып, сөйтіп жеке деректеріңізге қол жеткізіп, атыңыздан кредит рәсімдеп, сөйтіп қол жеткізеді сіздің ақшаларыңызға. Жасыратыны жоқ, қазір адам неге сеніп, неге сенбесін білмей дал болып қалды. Мәселен, құжаттар базасы жиналатын халыққа қызмет көрсету орталығының жедел байланыс нөмірі 1414-ті де бұзып, алаяқтар айласын асырмақ болған. Одан бөлек құқық қорғау органдары да дабыл қағып жатыр. Мессенджерлерге прокуратура органдары басшылығының фотосуреттері бар жалған аккаунттар құру арқылы алаяқтық белгілері бар хабарламалар жіберу жағдайлар жиілеп кеткен. Осыған байланысты бас прокуратура азаматтарды бейтаныс аккаунттарға сенбеуге және күмәнді сілтемелер бойынша өтпеуге шақырады. Енді сандарды сөйлетіп көрейік. Биылғы жылдың алғашқы 3 айында интернет алаяқтары қазақстандықтардың 6,2 миллиард теңгесін өптеп үлгерген. Құқық қорғау органдары шығынның 189 миллион теңгесін ғана қайтара алған екен. Енді қазір қарасаңыздар, осы алаяқтыққа қатысты 190-шы баптың қылмыстық кодекстегі санкциялары тым жеңілдеу. Мүмкін осыған қатысты жазаны күшейту керек. Менің ұсынысым бір. Екіншіден, адамдарға осы құқықтық кеңестерді алаяқтың құрбаны
болмаудын жолдары туралы көп деген ақпараттар жүргізу қажет. Алдаушы кім, алданушы кім? Үңілсең, екеуі де адам. Алаяқ туралы қанша ақпарат естісе де, бір емес бірнеше рет қармаққа алынып жатқандар бар. Сонда олар сөзге сенгіш пе, аңғал ма? Мәселені майшаммен қарау керек дейді психолог. Адамның алданатын себебі адамдардың қазір ойсаналары ұйықтап жатыр. Ойсаналарының ұйықтап жатқан себебі мына телефоннан жаңағы зависимость бар адамдарда, тәуелділік бар, көрдіңіз бе? Енді бұл тәуелділікті қалай ғана айта саламыз қарапайым тілменен. Мысалы, мен песочный печенье жасағым келді, YouTube каналын аштым, рецептін көрдім, жасадым песочный печеньені. Мида фиксация тұрады, естілген информация жасалынды деген. А қазір күні бойы TikTok, Instagram, YouTube барлық соцсеттерді көреді, бірақ оның бірі жасалынып жатқан жоқ. Адам күні бойы жаңағы интернетте сүзгі жоқ қой, күні бойы керекті керексіз нәрселердің бәрін қарай береді де, содан ойсана ұйықтап қалады. Ойсана ұйықтап қалғаннан кейін мына алаяқтар қалай адаммен жұмыс жасайды. Немесе ол адамның выгодасын көрсету арқылы, жақсы көру арқылы жаңағы кредит оформить етіп жібереді. Немесе жаңағы адамның ойсанасы телефоннан ұйықтап отыр, шошыту арқылы тез-тез сөйлейді, сол кезде адам өзі кодты да береді, бәрін де жасайды. Міне соның бәрі қазір мына панический атака деген көп жаңағы врачтардың бәрі сонымен емдеп жатыр. Ол негіз ауру емес, ол мынадан зависимость қана. Тәуелділік қана, иә. Енді адамның іш бауырына кіру, онымен тіл табысу, сондай оңай нәрсе деп айта алмаймын. Оңай емес ол. Иә, бірақ алаяқтар соны санау секундтың ішінде жасап үлгереді. Сонда алаяқтар мықты психолог па? Енді мықты психологтан бұрын мен сізге айтайын, олар өте оқымысты адамдар. Бірақ тәрбиесіз алған білім дейді Әл-Фараби атамыз айтқан, адамзаттың қас жауы деп. Сондай тәрбиесіз білімді алып, қазіргі олар мына жеңіл ақшаға қарай жүгіреді. Қандай түрде болса да, адамды алдап алса да, қалай алса да, әйтеу ақшаны алуды ғана ойлайды. Ал егер оның ар жағында негізі бар болатын болса, тәрбиесі бар болатын болса, ол баланы бала күннен өтірік алдамай өсірсе, ата-анасы өзі де ол баланың көзінше өтірік алдамай баланы тәрбиелейтін болса, қате жерде қате деу керек, қателестім деу керек, кешірім сұрау керек деген сияқты. Солай дұрыс өсіретін болса, бұл алаяқтық сонда ғана тоқтайды. Алаяқтықтың шегі жоқ, түрі көп. Одан сақтанудың да сан тәсілі бар. Ең бірінші, өзіңіздің жеке деректемелеріңізді ешкімге айтпаңыз. Мәселен, қоғамдық орындардағы ашық Wi-Fi дегендерге жоламауға тырысыңыз. Ешкімге төлем картаңыздың деректемелерін айтпаңыз. SMS-тегі кодтарды хабарламаңыз. Белгісіз нөмірлерден келген сілтемелерге өтпеңіз. Компьютерға және смартфонға вирусқа қарсы бағдарламаларды орнатып, үнемі жаңартып отырыңыз. Айласын асырып, шын кейпін жасырып жүрген алаяқтардың ісіне тосқауыл қоймай болмайды. Қоғамға жегі құрттай дендеп, тамырын тереңге жайып үлгерген қылмыстың өтеуі жаза екені даусыз. Ұрлық түбі қорлық. Ашы да болса, шындық осы. Сау болыңыздар. Connection,